Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі үшінші дәрісіміздің тақырыбы информатиканы оқытуды реттейтін құжаттар деп аталады. Дәрісімізде біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол информатика курсының мазмұны мен құрылымы, жалпы орта білім берудің мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты, осы стандарттың мақсаты және информатиканы үздіксіз оқытудың үш кезеңдік құрылымы. Информатиканы оқытуда берілетін білім мазмұнының құрылымына тоқталатын болсақ, ол төмендегідей бөлімдерден тұрады. Бірінші, ақпараттық процестер, информацияның берілуі. Бұл жерде адам өмірінде, табиғатта ақпаратты пайдалану, алу, тарату, түрлендіру және сақтау қаралады. Информацияны сандық бағалау, оның өлшем бірліктері, беру тәсілі, екілік түрде берілуі, ерекшеліктер мен артықшылықтары және компьютердегі командалардың және мәліметтердің берілу принциптері қарастырылады. Екінші бөлім алгоритмдеу және программалау деп аталады. Бұл жерде алгоритмдер, алгоритмнің қасиеттері, атқару арқылы адам қызметін автоматтандырудың мүмкіндіктері, шама атауы, мәні, типі, құрылымы, және мектептік алгоритмдік тіл, бұл жердегі отырған қолданатын программалау тілі. Үшінші бөлім компьютер және оның программалық қамтамасыз ету деп аталады. Бұл жерде ем жұмыс басқаруды ұйымдастыру, компьютердің негізгі құрылымының жалпы жұмыс істеу принциптері, автомат түрде атқарылу принципі, программалық қамтамасыз ету түрлері, яғни базалық программалық қамтамасыз ету, транслятор, программалау тілдері, қолданбалы программалық қамтамасыз етуді қамтиды. Төртінші бөлім формалдау және модельдеу негіздері деп аталады. Формалдаудың негізгі принциптері компьютерлік модель құру және оны пайдалану. Бесінші ақпараттық технологиялар, яғни компьютерде есеп шығару кезеңдері, есептің қойылымы, модель құру, алгоритм жасау және атқару нәтижелерін талдау, мәтінді графикалық пайдалану мәліметтер қоры, телекоммуникациялар, оның пайдалану мен мүмкіндігі және мультимедиа технологиясы. Мазмұндық мемлекеттік міндетті минимумына және оқушылардың деңгейіне қойылатын талаптарды мемлекеттік міндетті стандарт тағайындайды және стандарт ережелеріне сәйкес ол Қазақстан Республикасының жалпы білім беру жүзеге асыратын барлық ұйымдарында олардың меншік формасына, типіне және түріне тәуелсіз информатика пәнін оқытуда жүзеге асыру кезінде, екіншіден бастауыш және орта кәсіптік білім беру ұйымдарында қабылдау, емтихандарының материалдарын сақтау кезінде, үшінші мемлекеттік білім беру стандарттары және тестілеудің ұлттық орталығында қабылдау емтихандары материалдарын дайындау кезінде, жоғары оқу орында информатика пәні бойынша педагог кадрларды даярлауға арналған оқу бағдарламаларын жасау кезінде, білім беру саласында ғылыми зерттеу институттарында, яғни информатика пәні бойынша оқу бағдарламаларын, оқулықтар мен оқу әдістемелік кешендерді дайындау барысында, білім беру жүйесінде қызметкерлерінің кәсіптік біліктілігін жетілдіру және қайта даярлау институтында информатика пәні бойынша мұғалімдердің біліктілігін жетілдіру, қайта даярлау бағдарламаларын жасау барысында, білім беру саласында орталық және жергілікті атқару органдарында информатика пәні бойынша оқыту сапасына мемлекеттік бақылау жүргізу кезінде қолданылуы және сақталуы міндетті. Яғни стандартта қалай көрсетілді, дәл сол талап бойынша дайындаймыз, қолданамыз және сол тәртіп сақталуға тиіс. Әрбір мәселені оқыту тереңдігі мен деңгейі, оқушының білімі іскерлігі мен дағдысына қойылатын талаптарды анықтау, осы пән бойынша мемлекеттік білім беру стандартына сәйкес жасалады. Ал материалдың жүйелі баяндалуы, логикасы, мектепте информатиканы оқытудың әдістемесін жасайтын оқулықтар,
авторлары мұғалім, әдіскер ғалымдардың жұмысы болып есептелінеді. Манағы айтып отырған өткенде алдыңғы слайдта болды. Сол міндетті стандартқа сүйенеміз. Ал сол тақырыптарды ары қарай алып кету, жетілдіру, қолдану, енді ол жерде оқулық авторлары бар, программаны жасақтаған әдіскерлер бар, ғалымдар бар, осы салада жұмыс жасап жүрген солардың жұмыс істері мен ғылыми ізденіс жұмыстарына сүйенеміз. Ғалым Кузнецовтың жасаған тұжырымдамасы төмендегідей мәселелер болатын. Ол бірінші пәнді орта буыннан бастап оқыту, пәнді тереңдетіп оқыту, пәнді экономика, математика, физика және де басқа пәндермен байланыстырып оқыту, оқу үрдісінде жаңа ақпараттық технологияны пайдалану тиімділігін анықтай отырып, оқыту тәрбиесінің үрдісін ұйымдастыруды түбегейлі қайта құру және тағы басқа деп сипаттады. Бірақ тұжырымдаманың мазмұнына үңіліп қарайтын болсақ, онда білім беруді ізгілендіру мен демократияландыруда, саралауда информатика курсын оқытудың мазмұнын, құрылымын және әдістерін қайта құру мәселесі қарастырылмаған. Лапчик тұжырымдамасында информатика пәнін оқытудың құрылымы мен болашақ осы курстың мұғалімдерін жоғары оқу орындарында даярлаудың үлгілерін келтірген болатын. Бұл тұжырымдама бойынша мектепте информатика және есептеуші техника негіздері пәнін оқытудың құрылымы төмендегідей көрсетілген кезеңдерден тұрады. Бірінші кезең 1-4 сынып оқушыларына информатика курсының ең алғашқы мағлұматтарын үйрету. Мұнда компьютерлік техникамен жұмыс жасаудың алғашқы мағлұматтары, ЕМ-нің көмегімен сандарды басқару мен бейнелеуді ойын түрінде үйрету, математика, тіл, бейнелеу және тағы басқа пәндермен байланыстыра отырып оқытуды қарастырады. Екінші кезең ол негізгі мектептің 5-9 сыныптарында информатика пәнін оқыту. Бұл кезеңнің 5-6 сыныптарында компьютерлік техниканы оқыту құралы ретінде қарастыра отырып, атқарушылармен, яғни роботпен жұмыс жасай білуге дағдыландыру. 7-9 сыныпта программалау элементтері курсы жүргізіледі. Мұнда информатика курсының қоғамдағы әлеуметтік аспектілері, ақпараттарды мемлекеттік қызметтеріне сәйкестендіріп түрлендіру және компьютерге құқық бұзушылық тізімін енгізу және тағы басқа болып саналады. Келесі үшінші кезең ол 5-11 сыныптарда, яғни жоғарғы дәрежедегі программалау пәндерін үйретеді. Қоғамның қажеттілігіне байланысты қуатты программалық құралдары қолданылуы тиіс. Өздеріңіз білесіздер, қазір мектептерде Python программалау тілдері және C++ программалау тілдері үйретіліп жүр. Қазіргі талапқа сай информатика курсын терең білімі бар жоғары дәрежелі маман болу. Екіншіден жаңа педагогикалық технологияны информатиканы оқытуда пайдалануы қажет. Бұл көрсетілген талаптар уақыттың өзгертуінен туындап отыр. Лапчик жасаған тұжырымдаманың негізгі мақсаты пәнді оқытудың тиімділігін арттыру үшін өз мамандығын терең білетін мұғалімді дайындау. Бұл өте орынды көрсетілген мәселе. Ұсынылып отырған тұжырымдаманың басқа жоғарыда айтылған тұжырымдамалардан ерекшелігі де осында болып отыр. Өздеріңіз байқаған болатын. Байқаған боларсыз, ең негізгі түйіні осында. 11 жылдық мектеп информатика оқытудың жалпы мақсатын жүзеге асыру үшін мынадай үш кезеңдеуге болады. Бірінші кезең препедевтикалық, бұл кезеңде оқушылардың компьютермен алғаш танысады, ойын бағдарламаларын, қарапайым компьютерлік жаттығуларды, математика, физика, басқа да сабақтарында қолдануда ақпараттық мәдениеттің алғашқы элементтері қалыптасады. Екінші кезең информатиканы оқушылардың міндетті жалпы білім беру міндетті дайындықтарын қамтамасыз етеді. Ол оқушылардың есептерді шешудегі ақпараттық технологияны әдіс-тәсілдерді меңгеруге, кәсіптік оқу әдістеріне компьютерлік тәртіпті және саналы қолдану
қолдану дағдыларын қалыптастыруға бағытталады. Үшінші кезең оқушылардың информатика саласында қызығушылығына байланысты және кәсіптік дайындық бағыттары көлем бойынша кәсіптік сараланған оқыту ретінде білімнің жалғасуы. Біз дәрісімізде нақты сұрақтарға тоқталдық, сіздерге бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Әр сұраққа қысқаша жауап жасаймыз. Назарларыңызға рахмет.